Құнанбайұлының 175 жылдығына арналған Ақмола облысы сотының төрағасы Досжан Сарманқұлұлы Әміровтің бастауымен Ақмола облысы соттары арасында Абайдың даналы сөздерін оқу бойынша әр сөзінен ұғындырған ұлылық тақырыбымен өтіп жатқан эстафета челленджісін Ақкөл ауданы сотынан бас маман Еңшебаева Жібек Абсалатовна қолдап, Абайдың соңғы шығармалар арасындағы сіздердің назарларыңызға келесі өлеңді ұсынады. Көзімнің қарасы, көңілімнің санасы, бітпейді іштегі ғашықтың жарасы, қазақтың данасы, жас үлкен ағасы, бар демессіндей бір адамның баласы. Жылайын, жырлайын, ағызып көз майын, айтуға келгенде қалқама сөз айын. Жүректен қозғайын, әдеппен озбайын, өзі де білмей көп сөйлеп созбайын. Аттанға сөз қалсын деп Абай айтқандай, ендігі сөздің кезегін,